Махамед Төтемс атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ұжымы спорттық сайыстарда бақ сынауда. Бұқаралық спортты дамытып, салауатты өмір салтын насихаттауды көздейтін денсаулық спартакиадасы осымен 62-ші рет өткізіліп отыр. Жарысқа 200-ден аса қызметкер қатысуда. Осымен 62-ші рет өткізілген денсаулық спартакиадасы профессор оқытушылар мен қызметкерлерден құралған 9 топтың басын қосты. Қатысушылар 9 спорт түрінен волейбол, шағын футбол, үстел теннисі, дойба, шахмат, шаңғы мен сырғанау, арқан тартыстан шеберлік байқасады. Мергендік қасиеттерін сынап, көңілді эстафета және ұлттық ойын асыға тудан сайысқа түспек. Спорттық шарадан университет ардагерлері де сырт қалмады. Кеңес Тастаев солардың бірі. Іргелі білім ошағында 40 жылдан бері еңбек ететін ол. Шынықсаң, шымыр боласың дейді. Қозғалыс бар жерде, денсаулық бар. Шахмат жарысына қатысып, екінші орында алып біздің команда. Бұл жылда болып тұратын үлкен жарыс, жастарға үлгі болатын болсақ, біз осы жастарда сол қарттарын салған ізімен жүретін болады. Өмірде тек қана осындай жақсылық бақыт үшін ол бір нәрсені ұмытпауым керек. Денсаулығымыз да, барлығы да өзіміздің өз қолымызға. Бүгінде іргелі оқу ұшағында 1000-нан аса қызметкер бар. Спорттық сайысқа университет әкімшілігі, шаруашылық бөлімі, 6 факультет және ақпараттық технология орталығының қызметкерлері бір кісідей қатысты. Ұйымдастырушылар мұндай шаралар ұжымды біріктіріп, өзара байланысты нығайтатынын айтады. Бұл спартакиаданы жыл сайын осы университеттің ұжымы, қызметкерлері, ректораты асыға күтеді. Спартакиаданың негізгі мақсаты профессор оқытушылар құрам мен қызметкерлер арасында салауатты өмір салтын насихаттау, елбасымыздың жыл сайынғы халыққа жолдауын жүзеге асыру, ұжымның ауыз біршілігін, достық қарым қатынасын нығайту, өзара спортта да үздіктерді анықтап ынталандыру болып табылады. Дәстүрлі денсаулық спартакиадасы 4 күнге созылады. Жарыс жеңімпаздары ұйымдастырушылар тарапынан диплом, кубоктармен марапатталады. Гүлден Аюпова, Нұрлан Идер, Файдос Кисимов, Ақжайық арнасы.